Ілияс Тұңғыш қанұлы, әңгімені сізден бастағым келіп отыр. Міндетті сақтандыру жүйесі және жалпы медициналық сақтандыру қоры үшін өткен жыл, биылғы жыл, аяқталғалы отырған жыл қандай жыл болды? Сұрағыңыз өте орынды. Әсіресе осы жылды, ағымды жылдың жыл бойы туған түрлі-түрлі көкейкесті мәселелер көтерген кезде халықтың, әрине де ол қаржыландыру мәселесі көтерілген кезде осын шешу барысында әрине қор бір үлкен қиыншылықтарға да шұғыл болды. Тапшы болды. Ал жалпы баға беру үшін, я болмаса оның жүйенің, я болмаса қордың жұмысына баға беру әрине менің құзыретіме кірмейді. Ол өзіміз естігендей халықтың наразылығына ие бола ма, я болмаса халық ұнай ма деген содан қарау керек әрине. Бірақ біз үшін бұл жыл жеңіле соқпады. Өйткені өзіңіз білесіз, біздің қордың және жүйенің жұмыс істегеніне небәрі 3 жыл болды. Және де осы 3 жылда түрлі-түрлі қиыншылықтармен кездесіп, бірақ қолдан келгенше әрине осы біздің жүйенің алдына қойылған үлкен сұрақтар мен үлкен проблеманы шешу үшін осы жылы енді әрине бір былтырғыдан қарағанда да көбірек қиыншылыққа шалдығып, бірақ одан былай шыққан кезде барлық күшімізді жігерімізді салып шыққан сияқтымыз. Осы жылға жоспарланған өзгерістер орындалды ма? Жүйенің жақсы жұмыс істеу үшін не қажет деп ойлайды салалық министрлік? Жалпы осы жылы осы жүйенің енгізілгеніне 3 жылынан астам уақыт өтті. Осы жылдардың арасында біз көріп тұрғандай осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың енгізудің негізгі мақсаты осы денсаулық сақтау қызметкерлеріне қолжетімділігін жеткізу. Осы жүйе атқарып жатыр. Жалпы айтарлықтай оң жақты өзгерістер көріп жатырмыз. Ең біріншіден денсаулық сақтау жүйесіне қаражат мөлшері біраз келді. Мысалы, 19-шы жылы жалпы ішкі өнімнің тек 2,8% ғана денсаулық сақтау жүйесіне шығындалса, осы өткен жылы ол 3,7%-ға дейін көтерілген. Өздеріңіз білесіздер, шамамен екі есе дейін көтерілді, бірақ алайда жаңа сіздің корреспондентіңіз айтып кеткендей, Брюссельде ол 10%-ды құрайды. Енді Брюссельге жеткенше, біздің енді президенттің алдымызға қойып отқан талабы 5%-ға дейін көтеру осы 27-ші жылдан бастап. Енді осы жаққа біз жұмыс істеп жатырмыз. Бұл құрдан құры ақшаны тек салық ретінде ғана жинау шығады емес, бұның негізгі мақсаты осы адамдардың қалтасынан шығатын денсаулық сақтау қызметкерлерінің шығындарын азайту. Біз бұл тенденцияны да тексеріп отырмыз. Мәселен, егер осы 17-18 жылдары қалтадан халықтың төлеген денсаулық сақтау қызметтеріне 35% болатын болса, өткен жылы ол 30%-ға дейін төмендегенін біз көріп отырмыз. Бұл дегеніміз халыққа жаңағы консультативтік диагностикалық лабораториялық инструменталдық жаңа дәрі-дәрмек деген тәрізді медициналық көмектерге қолжетімділігінің бар екен көріп отырмыз. Ең бір ғана мысалын келтіріп айтып өтейін, осы консультативтік диагностикалық қызметтерге осы 4 жылдың ішінде 14 есе шығымдар ұлғайған екен. Мысалы, 19 жылы 25 миллиард болса, ол деген ең біріншіден қызметтерге қолжетімділігінің артқан деген сөз. Мысалы, жоғарғы технологиялық медициналық қызметтер, мысалы, инсульт кезіндегі, инфаркт кезіндегі стенттарды жасау, АКШ-ны жасау, трансплантация, немесе жаңа буындарды алмастырып салу сияқты жоғарғы технология, гамма пышақ сияқты нейрохирургияда жасалатын, немесе онкологияда жаңағы берілетін таргеттік сондай препараттардың қолжетімділігі біраз көтерілді. Осы 4 жылдың ішінде ол 4 есеге дейін қолжетімділігі бар екенін біз көріп отырмыз. Ілияс Тұңғыш ханұлы, жаңа сіз студияға келгенге дейін біраз сюжет өтті, біраз сын айтылды, біраз жаңағы жүйеге қатысты қарсылықтар туралы айтты. Бірақ сіздің пікіріңізше, жалпы осы жүйені сақтап қалудың, жетілдірудің негізгі қажеттілігі неде деп ойлайсыз? Қандай аргумент айтасыз өзіңіздің қарсыластарыңызға? Қордың жұмысы жаңағыдай, қордың жұмысын сынап мінеушілерге қарсы. Әрине, енді біз қазақ болғаннан кейін қазақ халқы өте сыншыл болып келеді, оны өзіміз де білеміз. Бірақ біздің қордың негізгі мақсаты ол біріншіден тек қаржыландыруды үлкейту емес,
ол осы қазіргі жағдайдағы, я болмаса, болашақта шығатын кездейсоқ жағдайларға тойтарыс беру. Алдын алу. Алдын алу. Мәселен, өзіңіз білесіз, COVID пандемиясы кезінде Қазақстан Республикасында мемлекеттік тұрғыдан жұмыс істейтін компьютер томографтар аз еді. Бірақ жеке меншік секторда ол көп болған. Ал олардың тарифке деген көзқарасы дұрыс болмады. Сондықтан қор мен денсаулық сақтау министрлігі, мәселен, осы компьютер томографияны өкпеге кітір жасайтын, иә, соның тарифін көтеріп, жеке меншік мекемелердің халыққа оны тегін көрсетуге мүмкіндік берді. Бұл да бұл қордың осы қоршаған ортаға, я болмаса өзгеріп жатқан жағдайға осындай өзінің құбылмалы, қозғалмалы организм ретінде соған жауап беру бір механизм деп есептейміз. Және сондықтан біздің қордың ең негізгі мақсаты ол медицин көмекті ұйымдастыру емес, сол медицин көмекті ұйымдастыру үшін керекті қаражатты дұрыс жеткізу. Қаражатты дұрыс бағыттау, қаражатты басқарудағы менеджмент дұрыс жеткізу. Жеке клиникалар қазіргі таңда жүйеге араласып отыр. Сол жеке клиникалардың пайда болуына байланысты медициналық көмекке қол жеткізу мәселелері қалай шешілуде? Осы мәмісті енгізудің алдында басты бір талаптардың бірі осы денсаулық сақтау нарығындағы бәсекелестікті жоғарылату болып табылған. Осы бәсекелестік арқылы денсаулық сақтау қызметтерінің сапасын жоғарылату негізгі мақсат болып тұрған. Қазіргі уақытта барлығы осы фондпен 1960 клиникалар сәйкесінше келісімшартқа отырылған. Соның 60%, ойлап қараңыз, 60% жеке меншік болып табылады. Оның көбісі, өздеріңіз білесіздер, емханалық қызмет атқарады, лабораториялық, стоматологиялық, реабилитация, мысалы бұл айтып кеткен жаңа медициналық қызметтер 19-шы жылға дейін мүлдем қолжетімсіз болған. Мысалы, КТ-МРТ-ні алу үшін бұрында квота деген болатын. Жалпы бір жылға 200 мың ғана квота берілетін. Қазір, осы өткен жылдың өзінде 1,5 миллиондай КТ-мен МРТ, ПЭТ сияқты түрлі жаңағы технологиялар тегін жасалады, бірақ оның көбісі осы жеке клиникаларда жасалады. Көңіліңіз толады ғой, демек, жеке клиникалардың жұмысына? Жеке клиникалармен әлде енді өздерінің жұмыстарын жақсартатын жерлер де бар. Енді ол қаражатты көбірек игеру үшін кейде артық кететіндер бар. Қажет емес тестілерді, қажет емес түрлі диагностикалық, немесе лабораториялық тексерістерді қосымша жазып қояды. Енді ол қосымша осы қорға қаражат ретінде жаңағы нагрузка болады. Жалпы қаржыландыру жүйесі туралы айтсақ, бюджеттің ауқымы қандай болады алдағы уақытта? Биылғы жылдың осы мәмс жүйесімен мемлекет тарапынан берілетін кепілдік көмек көлеміне берілетін қаржының көлемі 2,6 триллион теңге. 2024 жылға жоспарлы 2,8 триллион теңгені тәмәмдеп отырмыз. Және сол қаражатты Тимур Исламжанұлы айтқандай, тек қаржыландыруға емес, дұрыс пайдалану және сол қаржыны дұрыс игеру мәселесін қадағалаймыз. Осы жерде сіздің бағдарламаңызды пайдаланып, халыққа бір жолдамамыз да бар. 24 жылы болжаммен біз толығымен цифрландыру процестерін бітіреміз. Осы цифрландыру ең бастысы ақшаның, қаражаттың қозғалысын. Я болмаса науқасқа көрсеткен көмектің көлемі және көрінетін болады, және де кез келген азамат өзінің мобильді қосымшасы арқылы, ол Егов Мобайл деген қосымшамыз бәріміз қолдарамыз, сол жерде Еденсаулық деген бөлімшесі бар, сол жерде әр азамат, әр науқас өзінің денсаулығына жұмсалатын қаржының көлемін көреді. Қарап отырады, ешкім қосып жазып қойған жоқ. Қосып жазатын көретін болса, оны бізге хабарлайды, және де қазіргі таңда пилотты режимде өтіп жатқан QR-код тексеру арқылы ол сол көрсетілген көмектің нәтижесі мен сапасын бағалай алады. Мәселен, азамат компьютер томография өткен кезде арнайы QR-кодты өзінің ұялы телефонымен сканерлеп, сол көмекті я мен расында алдым, және сол көмек біріншіден бізге сол көмекті нақты алған белгілі болады, және қосарлану жазумен күресі екіншіден сол алған көмектің сапасында бағалай алуға мүмкіндік береді. Біз бұл қызметтің эффективтілігі туралы қызметін айтып отырмыз. Осы ретте қандай да бір қысқартулар қызмет көрсетуде? Қызметтердің санын қысқарту жоспарланып отыр ма, әлде керісінше көбейту жоспарланып отыр? Меніңше оптимизация жүріп жатыр. Жоқ, қызметтердің мөлшері, көлемі керісінше азаймайды.
біздің жыл сайын керісінше жаңадан технологиялар енгізіп жатырмыз. Осы жылдың өзінде біз 80 жаңа технологиялар енгізгенбіз. Ол жоғары технологиялық, жаңағы нейрохирургиялық, кардиохирургиялық, онкологиялық, керісінше оны халыққа түрлі-түрлі жаңа енгізілген медициналық қызметтерді керісінше пайдалануын жоғарылатамыз. Қандай ерекше қызмет түрлерін пайдаланады халық? Мысалы, жаңа айтып кеткендей, гамма пышақ сияқты нейрохирургиялық ота жасау. Ол деген расымен де ота емес, радиациялық жаңағы сәулелік терапия арқылы бастағы, бас миындағы пайда болған жаңағы онкологиялық ісікті сол сәулелік терапия арқылы емдеу. Бұл өте уникальды технология. Осы жылдың өзінде 240-тай осындай сырқат адамдар ем алған болатын. Тағы бір айтып кететін жағдай, бізде екі пакет бар. Тегін кепілдендірген медициналық көмек, ол қаражаттың 60% алады. Бұл тегін кепілдендірген көмек, медициналық көмек, бүкіл халыққа сақтандырылған ба, сақтандырылмаған ба, толығымен де тегін болып келеді. Оған жаңағы жедел жәрдемдіге шақыру, немесе емханаға бару, егу, алу, санитарлық авиация, немесе созылмалы жаңағы әлеуметтік зоры бар сырқаттар, 25 түрлі динамикалық сырқаттар, осының барлығы, жаңағы туберкулез, басқа да, барлығы осы пакетке енгізіледі. Тек осы 40%-ы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Қысқаша ғана алдағы жоспарларыңыз жөнінде айтып өтсеңіздер, сізден бастасақ. Әрине, біріншіден біздің жоспарымыз жоғарыда айтқандай, ол толығымен цифрландыру. Біздің мәмшүйесіне, екіншіден біздің мәмшүйесіне еңбеген 3 миллионнан астам халықты осы жүйеге ынталандыру. Мәселе оларды қинап, қолынан сүйіріп апару емес, осы жүйенің пайдасы мен тиімділігін көрсетіп, оларды ынталандыру. Және де үшіншісі, ол осы берілген қаражатты мекемеге жеткізіп қана қоймай, сол мекемеде сол қаражатты дұрыс үнемді пайдалану істерін қадағалау. Осы біздің қор стратегиялық сатып алушы болып табылады. Оның негізгі қызметі осы арғырай сатып алу жүйесін жетілдіру. Сәйкесінше атап өткендей, берілген келесі жылға 2,8 триллион ақшаны анау сырқаттарға дұрыс жеткізу болып табылады. Осы жүйені жетілдіру үшін, жаңа Елас Тұңғышханов өзі айтып кетті, ең біріншіден цифрландыруды ары қарай жетілдіру керек, және қаражатты бөлу, жаңа және тиімді пайдалану бойынша ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Осы жерде тағы бір тәуекел бар секілді, жеке азаматтардың мәліметтерінің ұрлануы. Мысалы, Америка Құрама Штаттарында болсын, Канада болсын, Европаның дамыған мемлекеттерінде 3%, 4% кей жерлерде, мысалы, Канаданың өзінде дамыған 10%-ға дейін персоналда жеке азаматтардың мәліметтері ұрланады екен. Осындай жүйелер арқылы қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағытында. Біріншіден, бұл медициналық ақпараттық жүйелер, ол денсаулық сақтау министрлігіне қарасты. Және де оның қазіргі таңда жетілдіріп, жаңа платформа жасап жатқан денсаулық сақтау министрлігі мен цифрлық министрлігі қосарланып, және барлық жүйелер сол кісілердің, сол құзыретті мекемелердің айтуы бойынша әр азаматтың ақпараты міндетті түрде сақтандырылған, және де құпия ретінде сақталады. Тек дәрігерлік мағынызы бар, я болмаса дәрігерлік көмекке жүгінген кезде дәрігерлер оның медициналық деректерін ала алады. Басқа кезде ол деректер Қазақстан Республикасы мемлекетімен мемлекет заңнамасына сәйкес ол сақтандырылған. Үлкен рахмет. Осы айтатын нәрсе, кез келген ақпараттық жүйе сертификациядан өту керек. Осы сертификациядан өткеннен кейін осы жүйені жаңағы эксплуатацияға енгізіледі. Біздің де алып қосарымыз бар. Жалпы міндетті сақтандыру жүйесін жетілдіру үшін қандай шаралар тағы қолға алыну керек деген сауалды біз жасанды интеллектке қойған болатынбыз. Жасанды интеллекттің жауабын тыңдауға құлықтарыңыз бар ма? Қоғамның белсенділігін арттыру, жүйені жетілдіру мен құруда қоғамның сұранысы мен ұсынысын білу үшін халық арасында талқылау өткізіп, кері байланыс құрыңыз. Жасанды интеллектінде жақсы бір кеңес болды деп есептеймін, өйткені қоғаммен байланысты ақпараттық компанияларды түсіндіру жұмыстарын жүргізуде сіз айтып отырған үлкен стратегиялық жоспарлармен қатысып жатыр. Студиямызға келіп сауалдарымызға жауап бергендеріңізге үлкен рахмет.